Екінші мерейтойы өткелі жатқан елордасы Астана небәрі 20 жылда әлем таныған әсем қалаға айналды. Шаһарда сәулетімен сәні келіскен бірегей көркі, көз тартар ғимараттар бой көтерді. Солардың бірі және бірегей Әзірет Сұлтан мешіті. Нысан бұдан 6 жыл бұрын салынған болатын. Осы уақыт ішінде ғибадат етер ғимарат астаналықтар мен қала қонақтарының, туристердің ең сүйікті орнына айналды. Мұнда айына 80 мыңнан астам адам келіп кетеді. Әзірет Сұлтан әлемнің ең көрікті 10 мешітінің қатарына кірет. Ал Орталық Азияда ең зәулім Алла үйі саналады. Жалпы сыйымдылығы 12 мың адам. Сәулетші Сағындық Жанболатовтың айтуынша, мешітті жобаламас бұрын бірнеше елде дәл осы нысандардың сәулетіне қатысты ғылыми зерттеу жұмысы жүргізілген. Нәтижесінде елордада өзіндік кескін келбеті ерекше мешіт бой көтерді. Алыстан қарағанда мешіт ақшыл. Ақ деген түсті қазақтар жақсы көреді. Екінші, жақындай бағанда түстер шығады әртүрлі. Бұл мешіт ешқандай араб жеріне құсамайды, Өзбекстанда, Иранға, Татарстанға құсамайды. Біз бірінші мешіт қазақтың стилінде классикалық. Астанаға жолы түскендер бұл мешітке бас сұқпай кетпейді. Елбасы атап өткендей, бүгінде Әзірет Сұлтан мешіті Қазақстан мұсылмандарының рухани мәдени ағарту орталығына айналды. Кіші залдан үлкені залға өтер жердегі қабырғаға күміс Құран ілінгені бұл елбасының мешітке сыйлығы. Осман Құраны 8-ші ғасырдағы көне исламды қолжазба жәдігерінің нақты көшірмесі. Түпнұсқасы Санкт-Петербордағы шығыс қолжазбалары институтында сақтаулы. Ал біздегі күміс Құран тапсырыспен Ресейдің ақша зауытында жасалған. 162 беттен тұрады, жартысы мына қабырғаға, ал қалған жартысы қарсы беттегі қабырғаға ілінген. Мешітке елбасы сыйлаған тағы бір Құран бар. Бұл Қазақстандағы ең көне Құран. 12-ші ғасырда жазылған. Салмағы 40 келі тартады. Хава ибн Мунир ибн Ибадулла деген қари, үнді-пакистандық қари осыны жазған. Бұл 14-ші ғасырда Әмір Темір, Сұлтан Әмір Темірдің бұйрығымен осы Қазақстан жеріне алдырылған. Қара сиясауытқа батырып отырып осын жазады. Бұл каллиграфия. Арабша бұны хуснухат деді. Әзірет Сұлтан мешітінің ерекшелігі мұнымен шектелмейді. Құранда аталған 25 пайғамбардың есімі осында ғана жазылған. Ғимарат 70% ұлттық нақыштағы ой өрнекпен безендірілген. Ал елімізде әзірге мынадай салмағы 3 тоннаға жететін аспалы шам жоқ. Үш қабаттан тұратын мешіттің аумағы 18 мың шаршы метр. Әзірет Сұлтан мешітіне әлем халқының да қызығушылығы аса жоғары. Әлемнің алпауыт елдерінен 300 миллионға жоқ, жарты миллиардқа жоқ үлкен көрермені бар телеарналар. Әзірет Сұлтан мешіті жайында арнайы бағдарламалар түсірген ол. Қытай, Ресей, Әл-Арабия деген телеканалдар арабтардың, Бразилиядан, Италиядан, әлемнің түкпір-түкпірінен, Европа елдерінен қаншамасында үлкен телеарналар Әзірет Сұлтан мешіті жайында арнайы бағдарлама. Арнайы жаңағы телебағдарламалар жасаған. Мешіттің телерадио студиясы мен сайты да жұмыс істеп тұр. Сонымен қатар мұндағы арнайы курстарда діни сауаттылықты артыруға болады. Ал нысанды жарықпен жылумен қамтамасыз ету және қауіпсіздік мәселесі диспетчерлік жүйеде басқарылады. Қарлығаш Қайыпбекова, Өмірбек Ізімов, Әнуар Тәуекелов, Хабар 24, Астана.